Бүгін еліміздің әр аймағында терроршылардың шабуылы кезінде қаза тапқан күшті құрылым қызметкерлері жер қойнына тапсырылды. Қоғам тыныштығы мен елдің тұтастығы жолында батырлық танытқан жауынгерлердің есімі ұмытылмайды десті жиналғандар. Шахан кентінің 28 жастағы тұрғыны Әділ Нүркенов қаңтардың 7-сі күні Талдықорғандағы жаппай тәртіпсіздік кезінде оққа ұшқан. Капитан шендегі Әділ Талдықорғандағы қызметке осыдан 8 ай бұрын ғана кіріскен. Оның артында жары мен 3 жастағы қызы қалды. Ажал құштырған оқ оның бүйіріне тиген. Жұмысын жасап жүрген кезде машинамен кетіп бара жатқанда машинадан атқан дейді. Қайта-қайта ата берген, содан попали. Сол қасында тағы бір кісі болған дейді. Онда сразу насмерть кетті. Артында тағы бір келіншек па, қыз ба болған, ол тяжелом состоянии. Талдықорғанда полиция лейтенанты Дархан Барғанаев жер қойнауына тапсырылды. Ол 2011 жылдан бері құқық қорғау саласында қызмет етіп келді. Жылдам әрекет ететін арнайы жасақ инспекторы 8 қаңтарда бүлікшілер қалалық полиция басқармасына шабуыл жасағанда ерлікпен қаза тапты. Марқұмның артында анасы, жары және 2 баласы қалды. Бір үйдің жалғыз ұлы Дархан Барғанаев президент жарлығымен қайтыс болғаннан кейін айыбын орденімен марапатталды. Соңғы сөз аман болыңдар, аман болыңдар, сендер үшін жүрміз. Сендер үшін жүрміз, үйден шықпаңдар, өте қиын жағдай болып жатыр деді. Өзінің жүрегі сезді ме, 8-15-те хабарласып әйеліне звондады. Аман болыңдар деді. Маңғыстаулықтар ұлттық қауіпсіздік комитеті академиясының курсанты Мейірхан Бітіммен қоштасты. 19 жасар Мейірхан Алматы қаласындағы қақтығыс кезінде бүлікшілердің қолынан қаза тапты. Ол Алматыдағы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара академиясының 2-ші курсында оқыған. Террористер басып кірген сәтте шаруашылық блокты күзетіп тұрған Мейірхан Бітім жасаған ерлігі үшін 3-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Өте сабырлы, салмақты, нағыз әскери маман болатын, болашақтан үміт күтіп отқан баламыздың бірі. Апай, мен қалай да военныйға түсем, осы военныйды оқиым, елімнің патриотымын деп үнемі қасымда айтып жүреді. Жамбылдық Дастан Әділбайұлы ұлттық қауіпсіздік комитеті Жамбыл облыстық департаментінде абыройлы еңбек еткен, шабуыл кезінде алдыңғы шепте болған. Өкінішке орай бұзақылардың атқан оғы жас өмірді қыршынан қиып кетті. Артында 4 баласы мен жұбайы қалды. Ерлікпен қаза болған Дастан Әділбайұлы президент жарлығымен 2-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталды. Жүрген жердің бәрінде тұр, жақсы құрметке ие болып жүрді. Енді осындай қайғылы қасіреттің болатын кім біліпті. Елін өзінің жаңағы жұмысында елін құрғап қарсы шығып бүлікшілерге соның құрбан болды баламыз. Бұзақылардың шабуылы кезінде ерлікпен қаза тапқан тағы бір полиция қызметкері Расул Сламбеков. Бейбіт күнде бүлік салған жендеттердің қолынан қаза болған полицейдің үйіне әріптестері көңіл айтып барды. Артында 5 баласы қалды, әйелі қалды, әке шешесі қалды. Сол кісінің семьясына кеп қайғырып көңіл айттық. Сондықтан бұл кісілерге жаңа кіріп айттым. Қолымыздан, біздің полиция департаментінің қолынан не келеді, сорлық барлық көмекті көрсетуге біз әрқашанда дайынбыз. Алматы қаласындағы террористік шабуыл кезінде қаза тапқан шекара қызмет академиясының курсанты Дәулет Жұпарбековтің денесі өзінің туған жері Түркістан облысы Сарағаш ауданына жеткізіліп жерленді. Марқұмның соңында ата-анасы, әпкесі және 2 інісі қалды. Батырдың ерлігі ескеріліп, Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 3-ші дәрежелі айбын ордені берілді. Оңғар Алпысбайұлы, Қуаныш Ғалымұлы, ұлттық арна.